Бұл кеше не жеген? Оз. Қайсысың барсыңдар, ей, жігіттер? Ашпа, ашпа есікті. Маған жөндеп тастау керек. Бумаға таусылып қапты ғой, ау. Жігіттер. Бар, алып келсе бар сен. Қойшы, түсіртпеймін, бумага қоймайсыңдар ма, қуасыңдар ма? Мә, алсай мә, бумага. Тоқтай, көрін түсіріп келейін мен, болды. Так, дәрет алып кел. Болды, көрін түсіріп келдім. Мына жерде есікті жөндеп тастау керек еді, қарашы, мына есік маған ұнамай тұр, че-то бар ғой, мына жерде ұнамайды. Осылай, и все. Ей! Ашып жіберген емес, қуасыңдар ма, жөндеп. Ринат, бері кел. Мынау мені шақырып жатыр ма? Сен Ринат деді ғой, сен шақырып. Ештеңе бүлдіріп қойған жоқ па едіңдер? Так кеше мэр тонағамыз болмаса. Қойшы, бармаймын мен, қорықтым да. Мен қалып кеткен. Неғып шақырып тұр деп ойлайсыңдар, е? Алдында мэр тонады ғой, содан емес па? Бәлкім олар мені өлтіргісі келеді. Десең, ей, тамақ қаяқта? Не дейді, не дейді? Үйдің іші неге пустой болып тұр, Үйдің іші неге пустой болып тұр? Тамақ, тоқта, тоқта. Біз ұрлап едік қой мэрдің үйін. Осыдан кейін бізді тоналып кеткен сияқты. Қарашы. Хима. Алдында мэр, біз мэрдің үйінде болған кезде мэр біздің үйде болып еді ғой. Ма, заттың бәрі жоқ деші. Тоқташы, екінші этажда. Тұрған шығар заттарды. Таңғара дым жоқ. Үйде дым жоқ қой, жігіттер. Ка, Ершат пен Айшуақ келсе сояды бізді. Ма, давай уақыт бар да бәрін, давай тас. Сен осы бәрі сен кесірің бар ғой, бәрін сен. Сен есікті ашық қалдырып кетіп едің алдында мэр келген кезде. Ё-моё, саған мэрді қарап жүр деп едік. Тупой. Мақұл, мақұл, болды. Жігіттер, жительдермен сөйлесейін бар. Тұра тұр, на всякий случай бар ғой, Саған бір нәрсе берейінші мен, тұра тұр, қара, Ринат. Мә, мынаны алып ал сен бар ғой. Саған мынау керек болады, мә. Давай. Тоқта, дауысын жуандатып алайын. Давай, кеттік. Ринат, бері кел дедім, қашып кеттің. Болды, баратырмын. Че там, жительдер? Ринат, дауысты жуандатпай ақ қойшы. Че там, жительдер, не болып жатыр? Ринат, осы бір просьба болып тұр сендерге. Просьба ма? Не просьба дейді жігіттер, ондай емес екен. Че там, не болып жатыр? Короче, ауылға житель деп қой. Зомбилар, қойлар, бәрі ауырып жатыр, прикинь. Ауырып жатыр, не емдеулер бар? Сол, ақыл иесі дұрыс сендер ғана болып тұрсыңдар ғой, нақты біз емдей алмаймыз оны. Да ну, қойшы. Зомбилар дейді. Зомбилар несі? Зомбилар бізден кешірім сұрап келіп тұр ғой. Емдеп берсеңдер, вообще ауылға тиіспейміз дейді. Қой, ей! Зомби емдеу қалып еді енді. Давай, тиісеміз. Қаяқта ол? Ауылдың шетіне барыңдар тез-тез. Не заттар түсіп жатыр, е? Шак, селді, кетші, қал үйде сен, бар, құры. Ермұхан, кеттік. Давай, кеттік, жүр. Так, видео бастап жүрейін. Бүгін бір қызық нәрсе болып сияқты. Хей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен Ринат. Че там, қалайсыңдар, достар? Және де бүгін менің қасымда Ермұхан мен Селди. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бүгін мен Ермұхан, йоу. Че там, жігіттер, қалайсыңдар? Жаман, құры бар. Короче, достар, бүгін ошын жителдің айту бойынша бізде мобтар ауырып қалыпты. Сол мобтарды, достар, біз бүгін по идее емдеген, қалай емдейміз, медик біреуің бар ма? Бәріміз айтишникпіз ғой. Мынау, мына информационный безопасность бұл ой. Мынау. Мен кезде қатысқан мен, биологияға қатысқан. Мынау система, мен система. Менің әжем ветеринар, че там? Мақұл, кеттік. Смело білемін. Сен әжең шақырып кел бар, құры. Ма, мынаны таз қатар жиналып алыпты ғой. Ма, қойларға не жоқ? Құрбан айтқа шалатын қойлар ма жоқты не істеп жүр, ё-моё? Бұлар кішкентай қойлар ғой, олар? По идее. Ма, не істеп жүр? Мыналар қойлар да ауырып қалған ба? Так, че там, бір зомбимен сөйлесу керек. Так, зомбилар не істеп жүрсіңдер ана жақта? Сол, ауырып қалдық, Ринат. Ауырып қалдық? Ауырғанда қалай? Тістеп алып, мен де зомбиға айналып жүрмейсің бе? Жоқ, Ринат, мен натуре келіп тұрмын сендерге. Кешіріңдерші, біз ауырып қалдық. Ауырып қалса, көріп тұрмын ауырып қалғаннан, жительдер айтты, короче. Мына жақта тұрған барлықтарың ауырмаған шығарсыңдар. Селди, кетші! Жағаласа бер. Ринат, короче, біздер ішімізде бір бөле жүрген сияқты. Сендердің моттарында кішкентай айналып кететін мод бар ғой. Сонымен кіріп, ішімізге кіріп емдеңдерші. Бак, кішірею керек па сонда? Кішірею керек деп тұр ғой, Ермұхан, не істейміз? Кішірегенде бұларға не бетімізбен Сонда, сен сонда, қаяқтарынан шығамыз, көттерінен шығамыз, Ей, жоқ, ей. Ринат, қай жақтан шығып да шықшы әйтеуір, емдеп берші. Емдеп бер. Мына крипер барлығын ауру. Мақұл, онда бірінші қойлардан бастайық. Так, қойлар. Бұл қай жағынан келеміз? Ауылға қарай жүріңдер. Қазір біз анау не заттарымызды алып алайық та. Тоқта, тоқта, творческий, творческий бәріне бар ғой, ана сел ешак ұшып жүр ғой. В общем, жігіттер, біз қазір олардың ішіндегі паразиттерді өлтіруіміз керек. В общем, не істеп алайық? Өлтіру болса болды ғой. Өлтіру керек бізге. На всякий бір укол алып ала салам. В общем, мылтық алып алсаңдаршы. Мылтық керек болады бізге, главный мылтық. Давай, мылтық па? АК аламын мен, АК-47. Өзім мылтығымды алып аламын. МК боламын мен. Так, АК-74 өзіммен бірге. Так, достар, АК-74-ті алып алайық та. Патрон. Так, или МК алайыншы мен. МК қаяқта? МК-ны көріп тұрмын мына жақта. МК. Жігіттер, жігіттер. Мынандай мынандай киіп алыңдар, жігіттер. Мә, Ринат киіп ал мынандай. Болмайды. Айтпақшы, шынымен, бізге киіп алу керек мынандай заттарды бар ғой. Потому что берсей маған. Бермін саған. Ермұхан, лақтыршы. Шалбар бар менде. Так, все. Болды ма? Жігіттер, дайынсыңдар ма? В общем, достар, достар, қазір кішкентайға айналатын мобқа, ой, моб деппін, кішкентайға айналып кетеміз қазір, короче ше. Сөйтіп, аналар жүріңдер, жүріңдер, жүріңдер. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Ма жігіттер үтік болып тұр қой, үтік. Бірінші қойдың ішіне кіреміз, а? Давай, давай. Қойдың ішіне ма? Давай. Давай. Бір, бір, екі, үш. Ой, қаяққа шық? Ой, ой, кім ұрып жатыр мені? Ей, ұрмаңдар. Ей, ема, шықты. Қойдың ішінде емес па біз? Атты, өлтір, өлтір мынаны. Өлтір. Так, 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 достар. Так, оқта, оқта, оқта. Давай, өлтірейік. Мә, мә. Ема, не болып жатыр мынаның іші? Қойдың ішінде жүрміз ба? Таза шәрмен, да, ғой. Қойдың, достар, қараңдар, қойдың ішіне кетіп қалдық біз. Ема, фу, сәл. Иістеу екен, е? Паразиттер главный өлтірдік па? Паразиттерін өлтіргендерін алып тастаңдар. Так, кешегі жеген шөп. Мынаған қара, мынау еще мынау жап-жасыл не мынау? Ей, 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 ей! Ай, көмектес! Ей! Картофель жеп алайық. Мынау типа немене бәле мыналар? Қықпа ала ма сонда, мынаған жабыссаң? Еба! Ей, құтқарыңдар! Құтқар! Ойбай. Все, болды, все болды. Еба, мынау масқара қықпа. Болды, өліп жеп тастадым. Ой, тупой. Королечная лапка дейді, бұл не? Инвентарымда әйтеуір бір бәле тұр. Так, жігіттер, короче, біздерге мыналарды не істеу керек бұны? Қалай қырып тастаймыз аны? Сен сындыратын бір... Сынды, сынды. Сынып тастаңдар ма, не? Болды ма не үшін? Мынау, алып тастаңдаршы мынаны да. Шөптерін де, шөптерін. Тап-таза қылып кетейікші асқазанын. Артық нелер. Ема, безер шығып кетті ғой мынаның ішіне. Базар жоқ, безерін өздеріміз алып кеттік. Все, ана кім өлтірді аны, алып тастаңдар паразиттің несін. Селди. Қалды қалып қойған ғой. Болды ма, бітті ма? Все, короче, достар, біздер қойың ішін тазалап біттік. Енді біздер жоқ, келесі кезек не? Келесі бізде зомби. Так, зомбиға кеттік онда. О, еба! О, шықтық па? Мына қойлардың іші немене бәле, бәрің быт-шыт болып кетті ғой. Кәм өттерің толып, так, келесі кезек зомбида ма? Чо там, зомби әке? Зомби ака? Ринат, чо там? Біттіңдер ма? Я қойдікін тазалап келдік, сол, сен, чо там, сенікін тазалап. Бірақ сенікі сәл не то бола ма? Қаншама адамды жедің сен, қаншама жительдердің құрбан қылдың дегендей ғой үшін, бауырым. Ё-ма, солардың кесірі ау деймін, чо-то. Ішім, ё, масқара ауырып жатыр. Сен емдемеуге де болады негізі. Мақұл енді. Так, жігіттер келіңдер. Дайынсыңдар ма? Артынан тұрайық, сен артынан кіреміз бұның. Арты емес, мен құлақ жағынан кіремін мен. Мақұл, сен құлағынан кір, мен аузынан кіремін, сен көтінен кір. Давай, 1, 2, 3. Хө, там жігіттер, ема, не бұл, ненің ішіне келдік өзі? Ей, зомби? Зомбінің ішіне зомбилар жүрген қалай кетті? Тоқта, түспей тұратыңдар, түспей тұратыңдар. Ана, или екі қабат емес па? Бірақ ұл ғой. Қалай болады ғой? Или зомбилар ұл болса да екі қабат бола бере ма? Ішкізіп алып, ішкізіп алып. Мақұл. Ей, давайте, 1, 2, 3 секіреміз. Тоқта, оқтап алыңдар. Вот! Давайте, давайте. Атыңдар. Болды, өлді бәрі. Өлді бәрі. Кішкентай зомби алып кетті ғой. Кішкентай зомбилар, бәле. Төбедегі пауктар. Паутинканы сәл. Все, мә Е, саған. мынау түспей қалған несі мынау? Ей, О, қорқақ. Ё-моё, қорқақ десе. Е, атпа. Атпаса тупой. Мә саған. Есік, есік. Тығыл, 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 тығыл. Все, болды, тығыл. Е, сендер де зомбидің ішінде жүрген паразитсіңдер. Өлтірем сендерді де. Сен атсам ғой. Ай, атпа, атпа. О, зомби. Ей! Ешак сен гейм модта, мама гейм модта, е, селди, камша. Админнен сат. Таза андай қондай хитрый адам ғой, момын болып жүрсе. Мен ба? Үндемегенде үйге бәле шығады деген. Ермұхан жазасын беру керек мынаның. Атшы, атшы маған. Ешак қазір ғана ауыстың ғой. О, аллахи. Қазір ғана ауысқан жоқпын. Мә. Ой. Селди бауырымыздан айырылып қалдық па де? Йо, не істейміз енді? Е, тота қалай шығамыз? Сен қай жағынан кірдің? Мен құлақтан кірдім кәп. Құлақ. Е, маған төбеге көтерілу керек қой. Мен кеттім, төбеге көтердім мен. Е, ё-ма, е. Е, ма, не, не, Ей. паразит, паразит жүр. Паразит жүр. Ат. Ё-ма, қаяқтан түсіп жатыр мыналар? Паразиттер бітті. Короче, е, кім қай жағынан кірді? Е, Селди, сен Мен көтен құлақтан кірдің. Мен ауыздан кірдім. Мен көзден кірдім, көзден. Е, қумай көзден кіре алмайсың ғой, ешак өтірікшілер. Болады, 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 болады. Мұрыннан кірдім мен. Мен құлақтан кірдім мен. Е, өтірік соқпай. Селди, сен асты жақтан кірдің ғой? Асты жақтан не бар? Көттен басқа ештеңе жоқ қой. Е, түсші, түсші, мен алайын мен. Біз ше? Өздері бірден аласыңдар. Е, атпа, атпа. Біз ше болғанда қай жақтан кірдім, сол жақтан бар. Мен ашықса мына жақ. Давай. Е, мен ауыз жағына кеттім. Давайте, пока мен. Давай, Всё, е, давайте, Селди. мен шықтым, пока. Кетші, ей. Ешак. Кет деймін. Так, достар, мен ауыз жағына кеттім. Қолымдағы бар блоктармен. Ей, ей! Мә сен ха-ха, сындыра алмайсың. Деп бүйтіп шығып кетесің ғой. Давай, мен ауыз жағынан кеттім. Ка, достар, болды, зомбидан шығайық. Е, Селди, кет деймін бар. Мынау Селди, достар, кетпей жатыр. Кет бар.